Мынау негізі қазіргі бізге мына халыққа туындап жатқан қиындық, мынау Қытай жақтан келген қазақтарға ар жақтағы туыстарына шақырту жіберу, шақырту жібергендегі бұлардың шақыртуының көптеген әңгімелерін айту. Одан кейін өздерінің осы жақта паспорт аштырып жатыр ғой енді. Виза кезек алып. Оның туып жатқан қиындығы өте көп. Оған делдал араласып алған бір адамның басына 45 мың теңге, 45 мың теңгеден алып ширетке қойып береді екен. Одан кейін 45 мың теңгеден сырт ашатын кезде бір адамның басынан және де 25 мың теңгеден алады екен. Сол кезде Қай өңір? ол 4 Астана мыңға ма? шығып Алматы кетеді. ма? Алматы. Алматы. Сен өзің қай жерде тұрасың? А сен әуелі сені Негізі таныстырмадық қой, біздің ата партиясының мүшесі Асен. Мен Гүлжан. Павлодар. Павлодар өкілі. Павлодар облысында. Иә, сол жақта партияның өкілісің. Айта бер, Алматыда солай болып жатыр ма екен? Анау кезінде мынау мақұл тіркеуді өшіру Қытай жақтағы паспортты қию кезінде 5 мыңнан алады екен бір адамға деп естігем. Қытай консулының қасында отырған делдалдар. Ya енді бұл жердегі мақсат менің айтайын дегенім, енді негізінде мынау қиыншылық туындап тұрған жағдай. Ол делдалдың әкеп атқан зияны ол мына экономикадан бір бөлек. Ал енді Қытайдың енді консулдан сұратпай жатқан қағаз жоқ. Ол жақтан ана тіркеуді өшіру деген қағазды сұратып жатыр. Бір одан паспорт ашыру үшін енді ана шақырту дейді, консулшу дейді ғой, соны алдыру керек. Одан кейін аяқ астынан туыстары қайтыс болса, о туыстарына қайтыс болды деген справка алдыру керек қағаз. Одан кейін енді ол қырқынан өтпеу керек деген, әуелі осы жақыннан бері қарай сондай әңгіме шығарып қайтарып жатқан елдер де бар екен. Ол қырқынан өтпесе және де оны бұл жақта мына әлгі визаны кезектен тыс әлгі визасыз әлгі немене өшіресіз ашуды ашады екен ғой, әсілді ашады ғой. Мына Егер туыстар қайтыс қайтыс болған болған жағдайда, адамға ерекше осы жағдайда. жағдайды қазір енді өте қиындатып, қай қайда сұратпаған қағаз ерекше жағдайда ашады екен ғой. Ашады. Соны қырқынан өтіп кетсе және оны есеп қылмайды екен. Көрдіңіз ба? Осындай жағдайлар өте көп. Сондықтан мына шуылдап жүрген халық, ал бұның ортасында бір делдалдар кіріп алды. Олар топтан топты құрып, мына жоғары жаққа арыз жазамыз, анаған арыз жазамыз, мынаған арыз жазамыз деп ең төменгісін 500 теңгеден сұрап, олар енді бір жағынан жан алқын қалып жатқан жағдай және бар. Бештен Сонымен не қазір істейді енді екен? мен бір енді өзімнің мынау делдалсыз мынау құжат бітіру тобы деген бір үйі немене не ашқан ғой, енді бір шат ашқан. Сол өзі әзір 500 неше адам отыр, 500 неше адамның барлығының жағдайы сол негізде шешілмей жатқан. Қытайға бару үшін, виза аштыру үшін Қытай консулына кіре алмай жүр. Кіре алмайды. Ол кіру үшін ол жерге ана делдалды бірінші рет делдалға жолығу керек, сосын ақшасын төлеу керек. Ал енді өзі сырттай былай Қытай консулының маңайына бара алмайды. Иә, Ал енді охранниктер оларға әдейі кіргізбейді шектеу жасап жақты. қойды ғой. Ол енді мынау Қытай консулының енді мынау өте қиын тудырып отырған бір ісі ғой бұл енді негізінде. Сондықтан осыған біз енді жалпы көп болып көмектесіп, кішкене осының бір жолын ашсақ, мынандай халықты қаңғырды тоздыру деген енді ол сұмдық. Негізі бұл көші-қонның ісі деген, бұл делдалдарменен енді іштей байланысып осы жұмысты жасап отыр. Сондықтан бұл халықты әзір қаңғақсатып, әрқандай жағынан зия, енді не істерін білмей қалды қазір. Былай айтқан кезде не істерін білмей қалды. Былай айтқанда біз өзіміз көмектесек десек те, сол әзір қай жерге барса делдалға тіреліп сонда тұрмыз. Делдалсыз ол жаңағы Қытай қытай консулдың ішіндегі консулына адамдармен сөйлесу мүмкін емес. әсен қытай консулына кіру үшін визаға тіркелу үшін жаңағы делдалдар 45 мың теңгені неге алады екен дейсің? Бір адам басына 45 мың. Тіркеуге қоюға алады екен, тіркеуге ой қоюға. ой масқара, визаға тіркеу үшін 45 мың теңге ала ма екен бір Тіркеуге адамға? қоюға алады екен. Ой, Одан кейін тіркеуге қойып болғандан бір адамнан 25 мың теңге аштыруға алады екен. 25, әсілі 25 мың теңге ма, оның ішінде сондай екен. Сонда тіркеудің өзі 45 мың теңге сұрап отыр ғой, көрдіңіз ба? олар чиретке ғана қояды, кезекке қояды. Кезекке қояды, сонымен аштыратын кезде 25 мың теңге және ана артында мына.
2 миллион алып отыр акшадан. Егер отбасында 2-3 адам баратын болса, 100 мың, 200 мың былай да бір не үшін, е? Визаға тағы бөлек төлей ма? Визаға тағы бөлек төлей ма Қытай консулына болса? Мен өзім аштырып көрмедім. Қытайға консулды мынау енді делдалсыз кірсе 25 мың теңгенің айланасында ақша төлейді дейді менің естуімде. Енді сонда аналарды көрдім ба 45 мың теңгені тіркеуге алып алып, сосын енді артынан 25 мың теңгені ана тіркеуді тіркеуді алғаннан кейін аштыруға Қытайдың консулында төлеген отыр ғой. Айырып мені артынан 25 мың теңге алады. Міне, осындай жағдай. Жемқорлық қой мынау асып тұрған. Не деген сұмдық? Жоқ, жемқорлық тегінен асып кеткен. Мынау болған осындай жемқорлыққа сәл қарап отырған біздің мына сыртқы істер, мына ішкі министрліктер енді сонда не қарап отыр? Осыларға біз қалай осыны бір жеткіземіз? Сауатты түрде қандай деңгейде көтереміз негізінде? Бұл енді халықтың жанайқайы ғой бұл енді қазір. Иә. Оның үстіне 15 күндік визамен қытайлар кіріп жатыр, ал бізден барып жатқандар бар ма екен? Естігенің бар ма? Жоқ, 15 күнге ешкім барып жатқан жоқ. Енді ықтияр хатпен барып жатыр. Одан кейін енді дағы шіретке қойып, делдалға аштырып алғандар барып жатыр. Иә, сол консул жағалағандар барып жатыр ғой. Мен де байқадым. Құжат жағынан, консул жағынан солармен жұмыс жасап жүрген адамдардың жаңағы парақшаларынан көріп жүрмін, Қытайға барып бір жерге барып жатқанын көріп жатырмыз. Ал бұлайғы халық барған жоқ. Сосын бұл жерде және бір жағдай, Қытайдан анау шақыртуын алдырады, одан кейін анау ол жақта тіркеу өшті деген несін алдырады, қағазын алдырады. Соның бәрін алып келгенде кейбіреуінікі жарамай жатыр. Ол қалай жарамай жатыр дегенде, делдалдардың бетіне қарап, баяғы мен ойлаймын енді адамға қарап ақшасын аз бергенге қарай жарамай жатқан жағдай болу керек. Өйткені делдалдардың жасағаны жарайды екен ол жерде. Ал өздерінің мындай сырттай документ жинап солардың айтқанының бәрін жиып кейбір пысықтар бар ғой, жиып барса ол жарамайды екен. Мына жағдай және бар. Сөзсіз ақша төлеуің керек болып тұр ғой. Сөзсіз айландырып әкеліп сол делдалға өзі ақшаға түсіру керек, қою керек. Бұны енді жаңағы чатыңда сол 500 адам болса 500 адамның арызын жинап сыртқы істер министріне, президент әкімшілігіне кәдімгідей эфирмен барып көтеріп осы мәселені шешу талап ету керекпіз. Арыздың бір үлгісін шығарайық. Ал жаңағы чат құрып ақша жинап жатқандар көп дедің ғой, олар да делдалдар мысалы. Олар да сол бәрі бірде қарға қарғаның көзін шұқымайды. Мына қарапайым халықтың ішінен группалардан адам жинау арқылы ол бәрі бірде тағы сол консулдың маңайында отырған дөкейлері бар ғой, өздеріне жоғары деңгейде тұратын делда соларға апарып өткізіп береді деген сөз. Ол қолдан қолға бірден бірге өтіп қаншама басқыш және қаншама қаражат. Одан да неге біз өзіміз барып Қытай консулына барып жиналып барып талап айтпасқа, неге сыртқы істер министрлігіне бармасқа? Бұл мәселені екі елдің қарым қатынасы қалпына келді, ойбай бәрі жақсы болды деп жақында анау Шинжаңның өлке бастығы да келіп кетті мысалы. Олардың Шинжаңның өлке бастығының көздеп отырғаны Байқоңыр шығар. Қазақстанның байлығы, Қазақстанда кәсіпорындар ашу, баяғы өзінің жұмыссыз халқын шетке шығару арқылы экономикалық экспансия, былайша айтқанда Қазақстанды отарлау үшін. Ал бізге келер пайдасы не оның? Біз аз ғана қазақ өзі не бара алмасақ шекара ашылды деп қуанғанымыздың осыншама қиындықтардан кейін неге бұл адамдар сауатты түрде өздері жиналып сондай істі жасамасқа? Соған бастамашыл болайын деп отырсың ғой сонда. Мен енді қазірше соған енді кішкене бастамашыл болып көтерейін деп отырмын. Халық қаншалық өздері сауаты жетіп береді, қаншалық көтереді, оны қалған ардағын өздері жалғастырады ғой. Осы ақшасыз барлығын түсіндіре отырып, осы жағдайды біраз жоғары көтерсек. Соған енді негізгі жазатын арыздың нұсқасы маған өте түйінді болу керек. Соған бірлесе отырып осы өздеріңменен жазсам ба деген ой. Өйткені мына делдалдардың әзірге мына жоғарыға арыз жіберіп жатқан, президентке Тоқаевқа деп арыз жіберіп жатқан делдалдарды көріп отырмыз. Олар тек қана бір қағазды өздері жазып қойған, бір дегендерді айтып. Енді осыған қол қоясың да, осыны болмаса бәлен жерден копиялап шығарып, маған жекелігіме жібере саласың дейді дағы, сондай арызды көтеріп қана оның ең болмады дегенде жағдайларыңыз болмаса, менің жолығақыма 500 теңге бер деген әңгімені айтып, оны өзі пәлен топты құрып сондай жұмыс жасап жатқан делдалдар бар. Сенің ойыңша соған әрбір адам жеке адам өз атынан жазып сол арызды жинап бір адам жауапты болып
Сыртқы істер министріне және президент әкімшілігіне Астанаға барып тұрып, кәдімгідей эфирмен журналистер шақырып тұрып, осыдан бір жауап күтеміз, мына шешімдер деген сияқты бастама көтеру керек деп тұрсың ғой. Жоқ әлде топтық арыз қылып өткізген дұрыс па? Топтық арыз деген бір парша топтық арыз жазылады халықтың атынан, оған барлық адамдар қол қояды. Ал жоқ, жеке-жеке жазып сол арызды жинап апару керек па? Сенің ойыңша қайсысы дұрыс? Меніңше сол топтық арыз дұрыс ау деймін. Өйткені жеке жинап аналар ана жақта халықтан ақша жинап жүр ғой. Ол енді бір не. Өз атынан жазыңдар деп арыздың өңісін жіберсек, мысалы, бұрында біздің басымыздан өтті ғой. Жеке жеке өз аттарыңнан жаз десек, жазады кейбір адамдар. Бірақ оны жазу үшін сол арыз жазатын адам іздейді. Жаңағы компьютермен жұмыс жасайтын жер, кейбір таулы өңірлерде ол жоқ. Кейбір үлкен кісілер жаза алмайды. Сол үшін топтық халықтың атына арыз дайындап, сосын сол арызға кәдімгі ин нөмірін, жаңағы жеке құжат нөмірін, аты жөнін, сосын қолына дейін қойдырып алып, соны апарып өткізу керек деп тұрсың ғой. Иә, дұрыс. Негізінде олар баяғы сол ана онда жеке арыз десек, жеке арызды апарып салу үшін де көптеген адамдардың енді үлкен кісілер болғандықтан шындығын айтып отыр, біз енді оған енді не қылу үшін бәрібір сол делдалдың қолына барып түсіп кетіп отыр ғой. Бәрібір ақшаға қарай кетіп отыр. Енді біздің жағдайымыз осылай деген, оның ішінде жазалатындар да бар, жазалмайтындар да бар. Сондықтан мен бір топтық арызды шығарып осы ортақ топтық арыз. Мұны менің ойымша Қытай консулатын дайындап, Қытай консулына да кіргізу керек. Иә. Оны тағы да қытайша үлгісін дайындап, Қытай консулына апарып, кәдімгідей эфирмен кіргізу керек. Бұл мәселені шешесіңдер ма, шешпейсіңдер ма? Өтірік айқайлап шекараны аштық деп мына жақта қаншама қиындықтар. Үрімжідегі жаңа қазақтарым Үрімжіден осы жаққа қарай виза ашқан кезде, қазір эфирге жазып жатыр ғой, 2000 юань сұрайды екен дейді бір адамнан. Сонда қазақтың қалтасын қағып алу болып тұр ғой бұлай қарағанда. Жағдайын келетін барын кел деген сияқты. Бұл енді мына кішкене пысықтар ғой, айта бірдей қылып жол табады. Негізінде мына өзінің енді жағдайы, енді сауат жағдайы да жетіспеген, өз әдеттегі осы малшы диқаншы өзіміздің қарапайым қазақтарды тонауға өте қолайлы болып тұр ғой бұл заң. Бірдеңе десе делдалдардың ісімі мен делдалдардың шығарған қағазы ғана ол консулда қабылданып, ал өз жекелей апарған қағаз мүлдем сол жерде қалып қалып жатқан жағдай бар. Мынау вирустан кейін, вирустың алдында да осы мынау напосты өшіру, Қытай жақтағы тіркеуді өшіру және Қытай паспортын қию деген бір науқанды шығарып алды ғой бұлар. Негізінде ол заңсыз нәрсе. Ешқандай да, кеше де айттым ғой, Қазақстан азаматтығын алған кезде автоматты түрде сен Қытай азаматынан бас тартамын деп қағазға қол қоясың. Егер ол қағаз болмаса, саған ешқашан да Қазақстан азаматтығын бермейді. Қос азаматтық деген нәрсе жоқ. Бұны әкеліп бұл Қытайлар әзір бір сылтау қылып жасап алды да, бұл напусты қидыру, тіркеуді өшіру деген нәрсе Қытайдың қазіргі осы арғы беттен келген қазақтарды қалай басқарып алақанда ұстаудың бір тәсілі екен былай қарасам. Өйткені осы бүгін тағы бір студент, Қытайда оқып жатқан студент, Қазақстан азаматы, сонымен сөйлестім. Ол Қазақстаннан барып Қытайда оқып жатқан студент екен, жаңағы аспирантура сондай оқып жатқан. Енді ол Қазақстан азаматы, және Қытайлар сол жаққа оқушыларды апаратын кезде жақсы оқыған оқушыларға пәленбай стипендиямен оқытамыз деп уәдені беріп барып алғаннан кейін, ол қыздың нәтижесі сондай керемет жақсы болып тұрса да, тексеріп келіп айтады екен, ой сен кезінде осы жақтан барыпсың, осы жақтан оқыған екенсің, сен әсілінде түпкі нең сенің жаңағы тегің Қытай екен, Қытай азаматы екен, сондықтан сен бұдан игіліктенуге тиісті емессің деп қоқал оқы жасап, ол студентті Қазақстан азаматы бола тұрса да ана ақшаларын бермей сұраққа тартып, ол тағы аз болғандай бүкіл құжаттарын, бүкіл өзіне қатысты заттарын, жаңағы жеке мәліметтерінің бәрін алған ғой. Кәдімгі мұғалімнің өзі сол жердегі артында полицей тұр, мұғалім далдыға салып қойған, сөйтіп оның бүкіл мәліметтерін жинап, артында ол қыз жан таппаған кезде Қазақстанның елшілігінен адам келсін, әуелі полиция басқармасына шақырған, тергеуге шақырған студентті.
полиция басқармасына барып, бізге жаңағы сұрақ жауап бересің, сол кісілермен жолығуың керек деп мұғалімнің өзі айтқан. Артынан бұл қыз енді қаш айтқанмын оқыған ғой. Неге мен шетел азаматы тұрсам? Мен Қазақстанның сыртқы жаңағы елшілігінен адам бірге барып, сол жерде видеоға түсіріп тұрсаң, мен сендердің полиция бөлімшелеріне барып жауап беремін, болмаса мен оған бармаймын, не үшін барам деп қарсылық білдірген. Сөйтіп анау сауатты сөйлей бастаған ең олардың жүн жығыла бастаған да мысалы. Егер дән жерде ондай нәрсені білмей иә деп бара салатын болса, бәлкім ол жерде ол қызға не жасайды, не сұрақтар қояды, адам түсінбейді де. Сонда қараса, осы на посты өшіру, тіркеуде өшіру, паспортты қию деген бұл үлкен бір өтірік сылтау ғана да, арғы беттен келген қазақтарды өзінің алақанында ұстау үшін, бақылап отыру үшін, контролда отыру үшін және осы жақтағы өзінің саяси мақсатына пайдалану үшін бұлар сол неше түрлі әдіс амалды ойлап тауып, сол қитұрқылықпен жасап отыр да. Түкке керегі жоқ. Әдейі құжат жасау барысын, Қытайға бару, осы виза алу барлығын қиындатып отыр, қолдан қиындырып жатыр. Тіпті консулдың қасындағы сол делдалдардың неге керегі бар? Бәлкім енді кейбір сауатсыз кісілерге аударма жасауға, арызын жазып беруге керек шығар тиісті ақысын алып. Енді мынандай қиын заманда соншама бір тіркеуді өшіру үшін Қытайда жоқ нәрсені жасау үшін бір отбасында 8 адам болса 5 мыңнан алады, 50 мың 60 мыңды былай алады. Алып сен виза аштырып барам десең, жаңағы сен айтқан 45 мыңда тағы 25 мың. Бір адамға 100 мыңнан алса, мысалы бір отбасында 5 адам 500 мың ақша болмаса, сен виза аламайсың ғой. Бұл тап-таза халықты қанау ғой. Бұларға бір әйдейтін әже қойдейтін қожа жоқ па? Сонда біздің сыртқы істер министрі қайда қарап отыр? Бұлар сонда өзара келісімшарт жасаған кезде әнеугүні ма деген Қытай келгенде ой бәрі керемет, бәрі сұмдық деп ана отандастар қорында Мұхаммад Мамытхан деген үлкен кісі енді аға деп айтуға татымайтын кісі. Сол кісінің WhatsApp-та несі тарап жүрді ғой, естідің ба? Сонда да айтып жатыр. Оның көтерген тақырыбы жаңағы пенсия екен. Пенсияны айтып жатыр. Сосын тағы айтып қояды. 4-5 адамның айқайлағанына бола екі елдің ортасындағы достық ынтымақтастық бұзылмайды дейді. 4-5 адамы кім ол айқайлап жүрген? Ол әрине осы ата жұртты айтып отыр. Енді сондай үлкен саясатта жүрмін деген адам, сондай көп қаншама осы тәуелсіздікпен бірге жасаған ағалар ғой, мысалы сол Мұқан Мамытхан деген кісіні тыңдап отырса, менің әңгімемді естісе, мен айтқым келеді да, тәуелсіздікпен бірге келген осы Қазақстанға бір сол жылдардан ерте келген адамдардың айтатын сөзі ма сол? Ол ата жұрттың не істеп жүргенін, сонда ата жұрттың істеп жүрген 5 жылдан бергі Қытайдағы қазақтың тағдырына бас ауыртып жүрген біздер 4-5 айға іші екеміз ол кісі үшін. Мен солай түсіндім да, 4-5 айқайлаған адамның несінен кейін о екі елдің достығы бұзылмайды. Сонда екі елдің достығын қалай сақтайды? Әуелі Қытай өзі заңсыз болу керек. Әуелі екі Қытай мен қазақты тең көру керек. Егер қытайлар келді ма, қазақтардың да барлық жұмысын жеңілдету керек. Ал өртіп жібердік деп қойып, мына жақтан бүкіл өзінің қолшоқпарлары арқылы, делдалдар арқылы бүкіл жұмысты күрделілестіріп, қиындастырып тастаса, ол жаққа не қазақ барамаса, не ол жақтан келетін қазаққа жіберген шақыртуың жарамсыз болып жатса, не болмаса неше түрлі сондай заңсыздықтар арқылы ол жақта қазақтарды қинап құжатын бермей отырса, оның қай жері теңдік, қай жері бәрі жақсы деген сөз ол кісінің айтқандай. Бәрі керемет, ойбай бәрі жақсы болады дейді. Қалай жақсы болады ол? Сонда бәрі адам үндемей отыра беру керек па? Соның соңын күтіп, иә бәрі жақсы болады, осылар шешеді деп халық өзі оянбай өзі атқа қонып барып бүкіл нәрсені ашық ашкере айтып сол өзінің басы қасында болып Қытай консулының алдына жиналып керек болса айқайлап айтпай ол нәрсе шешілмейді ешқашан. Ол консул жағалап жүрген ана жоғары жақта жүрген ол жоғары жақтағылармен әмпей жәмпей болып жүрген сондай ұйымдардың адамдары ешқашан ол солардың айтқанындай жай нәрсе емес қой. Мысалы Шыңжаңдағы лагерь жай нәрсе ма? Бүкіл әлемге қауіп төндіріп отырған адамзаттың өркениетін жоғалтатын, адамзатты құртып жіберетін осындай қырғын жүріліп жатқан нәрсені қалай жай нәрсе деп айтуға болады? Адам миы жетпейтін жер осы. Сондықтан өте жақсы Әсен, біз үлгісін шығарайық, сол группаңа мені қос егер керек болса. Сол жерде ақылдасайық, содан кейін осы мәселені міндетті түрде көтеру тиіспіз. Жарайды, одан кейін мына мен осы Қазақстанның осы сыртқы істер иә ішкі істер министрлігіне мен осы таңқалатын бір жерім бар.
Кытайдын келип өздөрүбүздөн баш тартып азаматтык Казакстандын азаматтыгын кабылдадык алдык го, э? Сол кезде биз өз эркибизден Казакстандын азаматтыгын кабылдадык деп баардыгын паленбай колубузду коюп, ыктыярыбыз менен өткүздүк. Энди осу кыйыл, осу аны жакта тиркеңди өшүр деген эмне әңгіме мына ортада? Бул Кытайдын заңында бар го. Бир өзүнүн энди Кытай азаматы кайсы мемлекетке болсун чыгып, сол жактын азаматтыгын алганда автоматты түрдө жоюлат деген. Солай бар чыгар сондай заң. Сондай ғой. Онда бұл неге бұл қайда екі елдің азаматтығы? Сонда бұл Қытайдың негізі бұл қазақтарды сол тек ұстау, сол соттау ғой деймін мен ойлаймын осыны. Мен саған айтайын, Қытай арғыбеттегі қазақ, арғыбеттегі қазақ ол барымта деп айтамын. Мен не жерден солай айтамын? Қытай Қазақстанды отарлау үшін болашақта енді осы Орта Азияны бийлик ээлик укугуна таласып отур го. Ол тек гана эмес алемдин кожайындык укугуна Америка менен таласып отурган жалмабыз. Бул Кытайда казактарды барымта кылып устамакчы. Ягъни Казакстанды контролдоо үчүн, Казакстанды бүкүлдөй өз алаханда устоо үчүн биз керекпиз аларга. Жаңагындай өзүнүн сөзүн тыңдайтын, ичине сатып алууга болатын адамдардын баарын сатып алып, жаңагындай неше түрлүү өтүрк бир сылтауларды тауып алып, сонун менен эзгилеп калктын мээн шатастырып отурган аңгеме го, башка эчтеңе жок. Былыктырып дурус. Ана судулайлап алып устоо дейди. Бул үлкен саясат. Булай карасаң жай гана адамдардын арасындагы кужаттык, мынау эки эл чек ара арасында келишим шарт боюнча барыс келиш карым катынас. Ойбай биз Кытай менен достук карым катынасыбыз бар, маданият ауыз күйүн дамытабыз деп айтканда кандай солар керемет кылып айтады. Бирок чындыгында улай эмес го, чындыгында булай карасаңыз канчама адамды лагерге камап, түрмөдө атсыз аяксыз жоголтту, өлтүрдү, азыр канчама адамдар ауруу болду. Типти эгер 2017-2018 ошол жакта казактар бас көтөрүп аржызбаганда балким 2030га дейин ул ички саясаты бар экен го, бүкүл адам шөп шакай киетиндерден көгөтүктү көнөтүктүгө дейин кирип чыгат деген ол деген сөз алдымен малшы дыйкандардан баштайды, карапайым адамдардан баштайды, мый жууду, ягъни лагерге киргизип мый жууду, одан кийин өкмөт кызматкерлерине келет, одан кийин жогору башчыларына келет. Азыр карап отурсаңыз мынау Сталиндин казактарга жасалган кыргыны, ягъни Сталиндин КГБ заманындагы кыргыны расмий Кытайда катаңдашып, мынау канчама кытайлардын өзү чет элге качып жаткан жок па? Чет элге качып жан саугалап Кытай калкынын өзү качып аткан кезде ол энди ол жай нерсе эмес болуп турбу. Сондуктан мынау сосын тагы мынау жаңагы ол өз мемлекеттин Кытайдын өзүнүн ишкиси, ишки саясаты биз араласпайбыз деген жооп келеди міндетті түрде. Себеби ол эжелден келе жаткан биздин элдин, биздин мына кузурлу органдардын айтатын бирден бир сылтауы Кытайдын ишкиси биз араласа албайбыз деп. Бирок калай болмасын осу консулдук визалык режим эки эл арасындагы барыс келиш боюнча осыншама казакты каңгыртып, осыншама казактын калтасын кагып, сөйтүп жаңагы ортада былыктырып отурган делдалдарды жана Кытай консулу менен тең столда отуруп сүйлөшөтүндөй жагдай жасап, кичине болсо да казактардын жагдайына карайтын алардын міндети го, сырткы иштер министринин мисалы. Башка алар кандай чарбаны бүтүрмөкчү, сонда ол эң негизги эң түйткүлдү нерсе осу го, калктар менен калктардын арасындагы осу барыс келиш. Энди осуган араласа алмаса, осуган чече алмаса мен билмеймин сырткы иштер министри жерде эмне иштеп отуратын. Ал энди бул жерде Кытай макул, энди Кытайдын жактагы ал Кытайдын ишкиси деди макул. Кытайдын өзүнүн энди азаматтык казактардын энди ишкиси деди макул. Сонда бул жердеги нагыз энди Казакстан азаматтыгын алган Кытайда жана сол Кытайдын ишкиси эмес чыгар энди. Бул энди Казакстандын иши болуп саналат чыгар. Осу мына Казакстандын азаматтыгын алган алды анау 2007-2008-2001-2004 баштап азаматтык алган мына алардын өздөрүнүн баары паспортун аштырууга барса оларда сол кыйдыруу нээсин сурайт экен. Аны кыйдырдыңбы деп. Ол кай заман ол ол кезде? Турт эле айттың осуну. Бурунгу 2017-2016 бурунгу казактар көчкөнгө барып азаматтыкка тапшырган кезде одан бурунгулардын көбүнүкүн
азаматтык алган жер, берген жер көчүгөн өз алып калатын го, мисалы Кытай кужатты, паспортту жаңагы дегенди. Onu onlar indi kayaktan tavuk beredi. Azerbaycan'da Kıtay konsulaydı adıken senin pasportunu da kel degen siyap, kıyamız dedi. O degen, bu yerde bir ayın var. Bu yerde onlar tavuk beredi. Kaysi de yerden çıkıksa da tavuk beredi. Onu kalay tavuk beredi demesin ben. Onu derdalık akşa töreydik. Sonra derdalık onu ötürüp jasap, sonra sol arkayı tavuk beredi. O da akşa jasaudun bir türü. Beni degen derdalık ötürüp jasap beredi? Ya sonda sol dedi. Arjağında derdalık surata degen. Sosun berjağında derdalık onu Benim bir akşama sındırıp, benim önce akşamın ol, bunun tümünü ne kadarımız da biz cesap verimiz buldu. Ol, sonra bizden o akşamın kara alıp çıkamız diye oturup, akşamın sıfır bırakın da koyu verdik. Hayır, onda koşun değil. Kıtay konsulunun kasında dil daldarı muralası jasa oturuyken o, ol koşu onun arkası değil, belen jıldın altında tüşüp etken pasportlar, Kıtay jeke tül kujatlar, ol kalay gana şıgadı dil daldarı arkalı. Muralası jasa oturuyken o. Onun arjağında Onda emes, onun arjağında bilmeyemiz endi. Bırak onu aylar kelgen kezde men oyladım onu ber jağında bärbir akşa jasau. Akşa? Kaltın akşa jasau boldu. Mına deldal da ana Kıtay konsolunun janında oturgan ana audarmaçılar bar go, ana peşatı bar audarmaçılar. Negiz sol audarmanın artı deldalga aylanıp otur go. Olarga kazir jetip barıp, bir sen nege deldalık istep akşa alıp oturdunuz aytadı. Biz mine audarmaçımız, mine osa audarıp berip oturmuz mine dep. Sonsun kötü, sol dokumenti körsötödü onu bilip oturum men. Bırak sonun artı sol jerde sol Аудармашылыкка коюп отуруп, арты үлкен жеп кордук делдалдыкка апарып отур. Халыктын экономикасына ауыр зыян келтирип отур. Эге сол аударманы ар жердин көшөгөндөн өзүнөн коюу керек кой, ар жердин көшөгөндөн. Өкмөт жагынан каржыландыруу керек кой аларды. Өкмөт жагынан мааш берип, анан сол эле өкмөт жагынан коюу керек кой аудармаларды. Бул аударманы жекелике бергенден кийин анын арт жагында миндет түрдө делдал. Мине. Сол аударманыңыз делдал болуп кеткен арт жагында өткөн. Бирок алар алдында мине алардын азыркы заңга коётту мине пешетинин баарын көрсөтөт. Мине биз аудармай мен гана отурбуз деп. Копиялап беребиз, мына билмегенин кайтарып алып беребиз деп гана. Мине осындай жерлери болуп турган. Арада эч кандай делдал болмоо керек да, тик Кызак Кытай консулу менен Казакстандын көчүгөн арасында гана жумуш жүрүлүү керек. Эч кандай делдал болмоо керек, яны ар биринин өзүнүн заң жүзүндө жумуш иштейтин жанагы аудармачылары, аударма бөлүмү сыяктуу болуу керек да. Сонда эч кандай дау да тамай да жок. Бул касахана осылай булактырып отур. Осындай неше түрлү байкус казактарды кыйнаудун бир неси го, тактикасы го. Жолун тапкан барат, жолун таппаган адам жүрө берет сол калтасын кагып, эң артында ол ода жок, сонун менен болду деп коёт. Қазір мына мысалы 800 шақырым, 1000 шақырым мына Өскеменнен баратындар бар. Мына әр жерден алыс-алыс жерлерден барады ғой енді ол Алматыға бір анау консулға, Қытайға анау, Қытай консулына. Барғанда ол кіресі бар. Ол бара қалғанда бірақ күнде бітпейді. Ол үшін жүреді ар жерде бір жеті жүреді. Ол бір жерде де тіркеуді әрең өткізіп қайтса, одан келіп қайтадан бір күн жүріп барып қайта бір жеті сол жақты аштыруға жүреді. Көрдің бе мені? Сол үшін сандал әзір мына халықтың өте экономика жақтан зардап жатқандар жағдайы осылай. Бұл енді сол жақтағы туысына барамыз деп паспорт аштыру үшін бұның енді бір үлкен бір енді өте үлкен қиындыққа салып қойған жағдай осы. Осыны біз енді өте халық болып сауатты түрде мынаны көтеріп осыны жеткізсек. Одан кейін және де ол жаққа шақырту жібергенде мынандай болып жатыр. Әне күні біреулер айтып жатыр. Енді нақты аузынан естіген әңгіме ғой. Шақыртуды сол жақта туыстарына паспорт жасауға жіберсеңіз, сонымен барғаннан кейін айтады дейді. Ол 2004 па 2006 па келіп алған адам екен. Сол жердегі анау паспорт жасайтын жергілікті орын анау учаскеге көріп, анада компьютерде көріп, мынау бір жақтың тіркеуінен шығып кетіпті. Енді мынау халықаралық тіркеуінен шықпай тұр екен, мына орталықта тұр екен, мынаны Қытай консулы өшірсін, Қытай консулына барып болмаса саған паспорт жасамаймыз деп қайтарып жатқан қаншама адамды бар ол жақта. Қалай сонда орталықта тұр деп ол адамды сен ұшақтан шақырту жібересің? Орталықта келіп тұр екен, ана жақтың енді өзі Торғұлықтың мысалында бір ауданда болсын, не мысалы ауылда болсын, сол аудандағы енді былай айтқанда пашто дейміз ғой қытайшасын айтқан кезде, енді мынау сол жерден өшіп тұр екен, сол жерден өшіп кеткен де, бірақ және де анаған сылтауы, мынау сылтау, мен ойладым ол сылтау дедім, сол ана адамға паспорт жасататын адамға айтқан, мынау мынадан ғой өшіп тұр екен қазір, бірақ мынау мемлекетте деп айтады екен, мемлекеттің орталықта тұр екен мынау,
Өшпей деп айтты. Тор Қытай консулында бар, бала тіркеуді өшсін деп айтады дейді. Адам бір жақ күліп келді. Ана енді жоқ деп айтады. Ана шақыруды қабылдамаудың сылтауы ғой. Айтуы бір өтірік бір нәрсе айту керек болды, иә. Ол ортада ілініп тұрады. Әлде қалыптап тұратын бір зат болып тұр ғой осы. Қарықтап келген кезде мына жақта мына Қытай консулы бар, өшіреді екен оны. Мен айттым, Қытай консулында ол өмірінде ондай паспортты осы жерде тіркеуді өшірмейді, ол өшірсе сол жақтан өшірді. Сондай сылтауларды жібере салады. Паспортты Қытай жақта жасау деген өте қиын болып кетті қазір. Өте қиын. Тек паспорты бар, бұрынғы паспорты бар, визасы барлар ғана келе алады дейсің ғой, иә? Жоқ, ода олардың да ішінде мына партиялықтары бар екен. Партиялықтарға өтіп, партияға өтіп алды ғой. Партия мүшесі, иә. Партияға өтіп алды. Партия мүшесі, Қытайдың партия мүшесіне өтіп алғандар, ол жерде сұрап барса айтыпты, сен бірінші рет мына біріншіден партиялығынан бас тартты Қытайдың партиялығынан. Сосын сенің паспортыңды береміз депті. Ол өлгенде паспортты бас тарта алмайды ғой. Қытайдың партиясынан бас тартты деген сөз ол лагерге кірді деген сөз. Сосын қылмыс, иә. Ол қылмыс. Содан кейін олар әзір мына партиялықтар әзір паспортын да сұрай алмайтын болыпты. Паспортты сұрады. Бір жақын таритын бір жігіттің ауыздан естідім. Оның туыстары да естіп. Заңның барлығын, өтірік заңның барлығын олар әзір қолдан жасап жатыр ғой. Майысқақ заң болып тұр ғой. Кім қалай жергілікті үкімет сол полицияның бастығы, күнәнжүйдің бастығы ойына келгенін істеп отыр. Оған құқықты беріп қойды. Ертең осыдан бір мәселе шықса сенің басың кетеді дейді оған орталық. Содан кейін ол шама бар шығармау керек, жібермеу керек Қазақстанға. Басын аулақтан қашу керек. Ертең күн бір жағдай болып қалса, өзінің басына күн туса, ол өзінен жоғары бастыққа арту үшін ол барынша ондай мәселеден қашады ғой. Оның үстіне өте қазір мынау 5-6 жылдан бергі оқиғаға байланысты өте үлкен не жағдай болып тұрғаннан кейін бәрі қашады да қашқалақтап. Заң жоқ қой, қысқасы заңсыздық қой. Сен анаға не итереді, мынаға не итереді, ортада жапа шегіп сарпалдаң болып жүрген біздің қазақ басқа ешкім де емес. Былай айтқан кезде, қысқасына келгенде, мына қазаққа бір жасалып отырған өте бір мына дұрыс емес енді. Негізі мына заң бәрін жаман жасап қойған енді, өте дұрыс емес. Бірақ заңды соны көрмей отыр ма? Ол заңның ар жағында дұрыс шығар деп ойлаймыз енді. Заңы бұрынғы заңы дұрыс шығар, бірақ сол заңды солардың істерін көрмей отыр ма? Сондай жұмыс жүрмей отырған білмей отыр ма? Біздің өкімет болсын, Қытайдың өкіметі болсын, сол үшін мынау халық болып көтеруіміз керек. Болмаса мынау делдалдар болсын, қай жағы болсын, шешімін табатын емес. Мынау халық тоздырып жатыр әзір. Күнде сол бас ауру әзір ол әлгі әркімнің дерті әлгі өзінің дерті өз ішінде ғой енді. Барының айтатыны сол. Негізінде осы бүкіл болып жатқан мәселелердің барлығын мысалы мынау тіркеуді өшіру, напосты қию, паспортты қию, одан кейін осы жақтан барған шақыртуды мойындамай жаңағы сен айтқан сияқты бұл екі шекараның ортасында ілініп қапты, өтпей қапты ары қарай. Не болмаса бұның Қытай консулы шешеді деген сияқты Қытай консулына итеріп қою, жауапкершіліктен қашу. Одан кейін анау сотталмады деген қағаз сұрау, неше түрлі анықтамалар сұрау, мейлі қай жақ болсын. Осындай неше түрлі ненің барлығын негізінде осы жаңағындай шынымен де 500 адамның 1000 адамның қолы жиналатын болса, және бір парша халықаралық ағылшын тілінде арыз жазу керек те, соны мемлекеттер ара не бар ғой, шарт бар ғой, мысалы келісім шарт. Соның аясында осындай өзінің жаңағы қармағындағы жергілікті халықтарды не болмаса аз халықтарды, аз санды ұлттарды осындай неше түрлі тактикамен қинап отыр, неше түрлі қитұрқылықпен деп Қытайдың консулын және Қытайдың ішкі істер министрлігін халықаралық сотқа беру керек. Арнайы бір адам арқылышы соны дайындап, егер 1000 адам 2000 адамның қолы жиналатын болса, кәдімгі қазір халықаралық адвокаттар бар ғой, солар арқылы беруге болады деп ойлаймын. Сондықтан бұны жай қарауға болмайды екен шынымен де. Осы екеуміздің енді жай әңгіме ретінде айтып отырмыз ғой, бірақ өтініш айтып үлкен жаңағы Сержан ағаның каналына салып бүкіл халыққа үндеу тастап, осы Қытай консулында болып жатқан қитұрқылықтар,
Және оның маңайындағы делдалдардың, мынау арғы беттен келген қандастардың сол жаққа бару үшін, виза алу үшін, не болмаса сол жақтағы қандастарын шақыру, ту жіберіп осы жаққа алдыру үшін сондай неше түрлі қиындықтарға, неше түрлі сұмдықтарға ұшырап жатқанын паш етіп, сол халықтың атынан жаңағы үндеу тастап, шынымен де сол тіпті бір мың адам жиналып, сыртқы істер министрлігіне баратын болса, ол шешілмейтін нәрсе жоқ. Сол тіпті мың адам демек, 500 адам Қытай консулына барсыншы, әзір шешеді барлығын. Мәселе халықтың басының бірігуінде. Біз қандаймыз, біз WhatsApp-та отырып айтамыз, айтамыз, айтамыз барлығын, бірақ нақ сол сын сағатта, сол нақ майданда барған кезде бәрінің соны істей қою екіталай. Сондықтан сол группада істейсің ба, шындап шық. Осы күреске мықтап отырып шық. Не жеңеміз, не жеңілеміз. Осыған майданыңда берік тұра алатын адамдар шығыңдар деп ресми түрде жаңаға жариялап, содан кейін жаңа топтық арызды жазғызып, сыртқы істер министріне кіргізіп, одан міндетті түрде жауап алу керекпіз. Және де басқа адам құқық ұйымдарына да жіберу керек, оларда хабардар болу керек. Өсіп, мен айғайлағанмен, сен айғайлағанмен, Сержан аға айғайлағанмен ол шешілмейді. Ол жай ақпарат ретінде қалады. Оны шешудің бірден бір жолы қалай? Халық жиналу керек. Ресми түрде мықты майданында берік тұрып, халық бір ауыздан жиналып, бір ауыздан иә, мен өз атымнан осыған қосылам, осы мәселені шешілу керек деп бастары бірікпей, бұл шешілмейді. Осыны халық түсіну керек. Көп қорқады ғой, бәле болады, ана болады, мына болады, ертең қалай болады деп қорқып отыра бергенменен, ертең бұл тіпті де ушыға беретін болса, мысалы бұл қазір басталуы, мен саған айтайын, басталуы да осы паспорт қию, мына тіркеуді Қытайдағы өшірмепті деп Қытайдың қазақтарын бопсалаудың барлығы ең соңында, егер біз үнсіз бәріне көне беретін болсақ, менің ойымша мына қос азаматтық деген нәрсе жай шығып жатқан жоқ. Қос азаматтық деген бұл Қытай компартиясының ойлап тапқан және осы жақтағы қытайшылдардың Қытайдың саясатын түсіндіріп осы жақта телеарналарға сұхбат берген кезде, ой, ол жақта қазақтар қос азаматтық бойынша ұсталып жатыр, тұтқындалып жатыр деп Қытайды ақтап отыр ғой. Бірақ шындығында бұл нәрсе 2017-ден бастап қос азаматтық деген ұғым бізде пайда болды Қазақстан қоғамында. Бұл нені білдіреді? Міне ақырын-ақырын келе жатыр. Егер біз үндемей барлығына көніп отыра берсек, арғы беттен келген кез келген қазақты сирағынан сүйреп апарып, Қытай өзінің ойына келгенін алып, сұрағанын алып, оның болды бір ғана сылтау, Қытай қос азаматтық дей салады, болды, соған жатқыза салады. Оны біздің билік те тексеріп зерттемейді. Бәлкім онымен жаңағы халықты басқару үшін диктатурлар бір бірімен ауыз жаласуы да әбден мүмкін. Бізде қазір билікке де жоғары жаққа да сенім жоқ қой. Сондықтан қос азаматтық деген нәрсе түптің түбінде арғы беттен келген қандастарды, сен қанша жерде еркіндікте жүрмін, қанша жерден осы жаққа келіп Қазақстан азаматтығын алып алдым десең де, жаңағы Қытайдағы тіркеуің өшпепті деу арқылы сұратуы мүмкін Қытай ертең. Егер шынымен ресей әлсіреп, Қытай осы Қазақстанда, Орта Азияда басым орынға шығатын болса, ол кез келген арғы беттен келген қандастарды өзінің саясатының құрбаны қылуға дайын тұрған нәрсе. Қос азаматтық болды сылтау. Қос азаматтық деген нәрсе жай шыққан жоқ қой. Неге мысалы сен бір қызықты айтайын, біздің ата жұртта жүрген, осы 5 жылдан бері осы тақырыпты көтеріп жүрген біразымыз бар ғой, мысалы осы алдыда айқайлап жүр. Осылардың мысалы паспортын, тіркеуін қасақана жаңағындай сылтауменен негізінде өшіп кеткен нәрсені өшпек деп айтады. Мысалы біздің отбасымыздағы бүкіл сол паспортты қию вирустың алдында басталды. Сол кезде мен бауырларым консулға кіргізді. Мен өзім басымдағы жағдайды айтайын. Кіргізген, бәрінікін алғанда менікін көрген кезде менің паспортымды көрді Қытай консулы да жаңағы түрлері адамның қытайларына біз сияқты емес, олардың бірден білініп қалады ғой, мимикасынан сразу көре салғанда сөйлеген мынау болмайды деп бірден қайтарған ғой менің паспортымды, мынаны қиюға болмайды деп. Сонда неге өйтеді ол? Мысалы ата жұртта біраз жүрген адамдардың тексеріп келетін болсаң, Қытайдан ақ болса өшкен жоқ, паспорты қиылған жоқ. Неге? Ол Қытай арт жаққа кейінге жол қалдырып отыр. Ол ұзақты болжайтын қазақ Қытай ғой. Ал бара бара бұл Қытай өзінің айтқанына көндіріп, бүкіл нәрсені өзінің саясатының жоспары бойынша
бәріне икем деген кезде қайтеді осы ұлтшылдарды Қытайдың саясатын айтқандарды Қытай компартиясына қарсы адамдарды болды бір таяқпен не сол жаңағы сепаратизм терроризм деген атпен ұйғырлар сияқты бір таяқпен айдайды не болмаса жаңағы құс азаматтық бұлар Қытайда жүрген досындай қылмыс өткізген деп кез келген адамын халықараның көзін көлегейлеп өзінің қалағанын сұрап алып отыратын болуы әбден мүмкін. Сондықтан мен ойлаймын бұны жай бүйтіп айта салуға да келмейді, айтып қойып қоюға да келмейді. Бұл барған сайын ұшығып бара жатыр шынымен де. Басында лагер деді, көйбай деді, одан кейін вирус деді, шекара жабылды дедік, одан енді мына бәле шықты. Аралықта Қытайдан келген қандастарға жаңағы 8 юаньнан бүте қосымша топтама қаражат берді, білесің ба? Анау не кезінде, вирус кезінде е? Қытайдан келген жарайды Қазақстан азаматтығын алмағандарға Қытай жаңағы вирус кезінде көңіл бөліп өзінің азаматына осы жақта шекара бекіген кезде қайта алмай қалған адамдарға жәрдем қаражат берді дейік ай сайын 800 юаньнан оны бір жыл алғандар бар 800 юаньнан бір жыл болса қанша болады ол біраз ақша болады ал кейбір Қазақстан азаматтарына да берген студенттерге де берген мысалы ол ақша жай ақша емес қой ол жайдан жай берілген ақша ешқашан Қытай есепсіз жоспарсыз біреуге ақша бермейді. Ол оның артында да осы кейін үлкен саясаттың бір несіне ілу үшін арнайы кім біледі халықаралық сот болып жатса болашақта ол соған дайындап жатыр ма жаңағы әрбір сол Қытайда тұрып әрбір ауылдың өкілдері әрбір ауылдың адамдары осы Қазақстанға қоныс аударған қазақтың текесінде жүр ғой артында жүр бір бір кадр солар міне пәлен уақытта мынша ақша алған бұл бізге қарыз деп айтуы да мүмкін егер сондай жаманына басатын болса адамымызды қайтарып бер бізге қарыз иә мысалы халықараға айтуы мүмкін не біз ешқандай қысым көрсеткеніміз жоқ Қытайдың қазақтарына біз деген керісінше вирус кезінде мыншама ақша беріп шашып отырып бұларға көмектестік деп айтуы мүмкін әйтеуір неше түрлі өзін ақтаудың немесе қылмысын жасырудың не болмаса келешекте кез келген осы ақшаны алған адамның өзін қылмыстық қылып шығару үшін ол жоспарланған дүние ол жай нәрсе емес одан кейін не болды одан кейін ана тағы бір қазір мына тиктокты да айтып жатыр ғой тиктокты американың конгресінде кәдімгідей үлкен жаңағы бастығын сұраққа тартып тикток қытайдың тыңшылық құралы болуы мүмкін деп күдіктеніп қазір қатты не қылып жатыр ғой америкада шектеуге ұшырап соны зерттеп жатыр ал біздің қазақстанда ол тиктоктың не екені тұрмақ бүкіл адам тикток қолданады ғой үлкен әжелерімізге дейін тиктокта билеп хит болып жүр тикток алғашқы Қазақстанға келген кез тиктоктың ең алғашқы мынау дойын болып Қытайда тарады одан кейін осы жақта бір тікелей эфир жүргізетін бір неңе шығып кетті ғой мен туралы сол тағы да тікелей эфирде сөйлегем сол кезде тиктокқа сол тікелей тикток арқылы тікелей эфирге шыққан қазақтар ақша табады екен да ол да бар ол біраз уақыттың алдында мода болды яғни сен қанша көп эфирге күнделікті шығып не болып жатқаның өзіңнің бүкіл осы өміріңді сөйлейсің да енді күніге айта беріп айтып айтатын нәрсе таусылып қалады ғой одан мынау мен эфирге шығады екеуміз құсап сөйтіп қанша көп эфирге шығып отырсаң көп сөйлесең мысалы яғни сен қанша ойыңа келген доптап сөйлеп берсең тикток саған ақша төлейді екен ол ақша тағы сол тиктоктың сол адамдардың ұйымдастырып жүрген мына менеджер дейді жаңағы осы тикток компаниясының қазақстандағы эфирін жүргізуге жауапты өзіміздің қытайдан келген қыз жігіттердің ішінде бір қыз болды соның өзі айтып отырады мысалы біз айлығымызды алатын кезде қытай жақтан аламыз дейді кәдімгідей қытайдағы бір компания бар дейді одағы компанияның бастықтарын өңін түрін көре алмаймыз дейді тек телефонмен сөйлесеміз біреуін біреуіне мынандай ғой саты бойынша жауапты қойған сен ең жоғарыда бастығыңды көре алмайсың біле алмайсың атын да білмейсің сен өзіңнің үстіндегі адамды ғана білесің ол тағы біреу сөйтіп сөйтіп саты бойынша бір біріне жауапты қойған қалған адамды білмейсің әйтеуір саған ақша келіп жатыр сөйтіп қытайдан тіке айлық алып сол кезде осы тиктокты жалпыластыру үшін осы тікелей эфир жүргізуді қазақстан қоғамында бүкіл жастарға бүкіл осы әсіресе жергілікті халық оған қатты құштар болды эфир жүргізуге әзір енді мына тикток жалпыласып кетті бірдемде бүкіл адам эфир жүргізіп отыр қарап отырсаң ол адамның жеке мәліметтерін жинайды және сенің GPS орныңды белгілеп отырады және ол болашақта егер жаман айтпай жақсы жоқ мынау
Украина мен Орыс сияқты соғыс жағдайы тулатындай болса, бәлкім оның да неше түрлі әскери мақсатқа қолданылатын TikTok'tun қазір енді заманауи технологияның дамыған кезі ғой. Пайдалану мүмкін, мысалы, сенің әрбір адамның, әрбір Қытайдан келген қазақ болсын, жергілікті қазақ болсын, сенің бүкіл жеке мәліметіңді бір базаға жинап алғаннан кейін не істейді? Ол автоматты түрде күнделікті сен неғып жүргенің бәрі түсіп отырғаннан кейін ол болды ғой, сен оның алақанындасың деген сөз ғой. Сондықтан бұл да өте қауіпті жағдай. Енді міне кеп визасыз режим дегенді енгізіп тастады. Визасыз режим ойбай деп біраз қазақтар келіп қайтты мәз боп. Бірақ қайтып барғаннан кейін олардың жағдайының қандай екенін ешкім білмейді. Бәрі жақсы дейді. Барғаннан кейін хабарсыз кетіп жатыр екен, хабарсыз сөйлеспейді дейді. Сөйлеспейді дейді. Ешқандай. Мен сіздердің нөмірлеріңізді бір кісілерге беріп жатырмын, хабарласады. Сол барғаннан кейін сол әпкелері сол бір хабарсыз кетіп қалған. Туыстарына сөйлесе, сөйлемейді, бәрі бұрынғыдай жуып тастаған. Одан кейін мына осы және де осы бүгін кештегі хабар негізі сол жақта хабарласып отырған кейбір жерде мынау байрақты қайта көтере бастады дейді ғой, ана ту, қызыл ту. Жағдай қайта қиын бола бастады дейді. Ол жағдай қайта қиын болса, бұл визасыз режим неге керек ал? Ол жақтан қазақ келмесе, сонда тек қана Қытайға ғана арналған саясат болып тұр ғой. Бұл енді сол жерде бұл енді көптеген адам нәрсені ойландырады, көптеген қазақ осыны ойланса деймін. Бұл мына жақтан визасыз режиммен пәленбай, расында өзі айтқандай пәленбай Қытайды кіргізіп жатыр, күнде кіріп сапырысып кіріп шығып жатыр. Ал енді қазақтың келіп қайтқандары барғаннан кейін ол енді бірден енді бәрін ұстап жатқан жоқ, оның ішінде ішінара ешқандай із тозсыз хабарласа алмай жатқан адамдар мен енді айтып жатырмын, көрдіңіз ба? Ол енді бірден бәрін басталмайды ғой. Мысалы 100 адам өткен болса соның 30-ын ұстайды деген сөз, 70-ін қойып тұрады. Бұл ақырын ақырын ары қарай, міне көрдің ба? Осы бір қазақ болса да енді қиын ғой енді ұсталғаны. Сендер нөмірлеріңді бердің біраз адамдарға, енді хабарласар өздері, енді туысы керек болса, әпкесі керек болса, інісі керек болса, ағасы әкешісі керек болса хабарласар, енді керек болмаса сол үйінде ұйықтап жата берер деген ойды. Сол енді жағдай ол жақта да мәз емес, қайтадан мына тудың астына жинады дейді. Қызыл туын күнде таңертең шығарып сол күнделікті бұрынғыдай қарбалас, әрбір бітпей жатқан жұмыс, мына қысы осындай кезде енді мына жұмыс уақытысында туға шабады екен таңертең ерте, одан кейін үйіне түсіп болады, одан кейін адам мұнасымен кеш болады, міне бұрынғы қалпымызға қайта кетіп бара жатырмыз деп айтты дейді. Негізі кейбір жерлерінде міне көп жерінде жалпылама бірақ кетеді ғой енді ақырын ақырын. Құлжа жақтан бастаса Алтай жақта тұрғызып қояды, Алтай жақтан бастаса Құлжа жақта тұрғызып қояды деген сөз. Бұл әр жерден бүйтіп сопыны бастап отырады ғой мұны. Ол ешқашан тоқтаған емес. Мынау 2019-да біраз адамды лагерден шығарып, ойбай лагерлер жабылды деген айтылады ғой. Мысалы біраз адамды ғана шығарды, бірақ қалған адамды соттап жіберді. Қалған адамның бәрі жаңағы құлдық зауыттарда жұмыс істеп жүр, ұзақ жылдарға сотталып кеткендер. Енді былай қарасаң ол ешқашан тоқтаған жоқ дейді. Өйткені мынау Қытайдан келіп жатқан және осы Қытайдың жағдайын жақсы білетін Қытайдың өзінің мына шетелдегі нелер, демократтар дейді, ол ешқашан тоқтаған жоқ. Біз кейде тоқтады, ойбай лагер жабылды дейміз ба, бірақ ол бұрынғыдай ашық әшкере айқайлап сақшының машинесін жаңағы төбесінде шырағын ойнатып айқайлатып келмейді. Қазір өйтіп ұстамайды халықты үрейлендіріп, өйтіп ұстап халықтың үрейін алып, үрейін басып жаңағы лагерге қамағаннан кейін бүкіл әлем шулап кеткеннен кейін қазір өйтпейді. Ол кәдімгідей ұры, адам ұрлайды, кәдімгідей ұрлайды, жоқ қылып жібереді, ақырын келеді да ямысы жай ғана шақырады кеңсеге, сен келіп кет дейді, ештеңе де жоқ дейді, ары қарай оның не болып жатқанын ешкім білмейді. Біз біреуін білсек біреуін білмейміз, кейбір адамдар білсе де айтпайды. Соныменен ол жақта қаншама адам із тозсыз жоғалып жатыр, қаншама адам 15 күндік визамен келіп кеткеннен кейін қандай қиындықтарға ұшырады оны білмейміз. Мен осы туралы WhatsApp группасына бір аудио таратқанмын. Сол жаққа барып 15 күндік визамен өтіп қайтадан барғаннан кейін тергеуге ұшырап, Қазақстанда не көрдің не қойдың айтыңдар, құпия болмағанда құпия мәлімет беріңдерші, айтыңдаршы біз біле жүрейік. Өйткені бізге
Кытай тууралы жаңагы чет элдеги мынау журналисттер, зерттөөчүлөр, арнайы Кытайдын зерттейтин зерттөөчүлөрү бар го, мисалы Франциянын, Германиянын, Американын дейсек, солар сурак тастайды го. Казактар келип жатыр экен, алар эмне айтты, эмне болуп жатыр экен деген сыяктуу. Олар да билип отуру керек, биз де билүүбүз керек накты маалымат, чындык жагдай. Сол үчүн WhatsApp группасына таратсам, бир убакта бир үлкен киши ата звондапты. Эй, карагым, сен Гүлжансың ба? Ия, десем айтат. Sen nege baykap söylemeysin? Endi zaman jaksı bolup, o jaktagı tuustarımız kelip, märe sara bolup, kavuşup jatkan kezde sendir kaydagı jok sumdukta aytıp, eki eldin dostuğun buzup deydi. Üstlerinden arız jasam deydi. Ana kisige ne aytatınımdı bilmeyim endi. Sonra üstümden arız jasa deken. А биз ким үчүн ондай әңгіме айтып жүрміз, сонда оның ойынша біз үндемей, ә болды, бәрі бітті, шешілді деп, тек сол бір қазақтың туысы келген үшін, миллион қазақты болды, тағдырына басқа тұрмай тыныш отыра беру керек екен да ол кісінің ойынша. Ол жоқ нәрсені айтып, қалай жоқ нәрсені бізге осы құпия түрде сондай мәліметтер келмесе, құлағымызға келіп, мына жерде мындай болып жатыр деп, небір патриот азаматтар бар ғой, мысалы назар аударып жүрген, тіпті сол Қытайдың өзіне жұмыс жасап жүрген азаматтар мына жақтан бізге сыбырлап қояды, мына жерде мынау болып жатыр, мына жерде мынау болып жатыр. Мен айтатыным сол ғой, бір бармағың ішінде болсын, қанша жаңағы сауда істеп жүрсеңдер деп. Сондай азаматтар бар ғой, мысалы жақсы білетін. Солар айтады, міне осындай болып жатыр. Мен сол мәселені көтерсең, сен жаманатты боласың. Енді адамның миы жетпейді бұл адамдарға. Бұл жерде бар ғой, мына өз қазақты өзіменен құртып бара жатыр мына Қытай билігі. Иә. Ол қалай деген кезде мынандай. Біз екі адам болып көтерсек мына жақта осы Қытай жағдайды, Қытай жақта болып жатқан қысымды. Ана жақтан мына осы өзіміздің ішімізден 10-15 адам болып мына Қытайға ешқандай сөз айтпаңдар, мына Қытай деген керемет түзеліп келе жатыр, мынандай өтірік әңгімеге сенбеңдер деп біздің әңгімемізді өтірікке шығаратын 10-15 адам бар. Біз екі адам көтерсек, бізге қарсы 10-15 адам үгіт жүргізеді. Ана саған айтып отырған ана шықалдыңда жағдай сол адамдарды үгітіне еріп кеткен. Міне көрдің ба, сонда арнайы үгітші насихатшылар бар екен, иә, естідім. Иә. Қазақтың мына өз ішінде қойып қойған мына былай айтқанда мына бір топ бар ғой, қытайшыл топ деген топ бар, ол жасыратын ештеңе жоқ қой. Қытайшыл топ деген топты әзір көлемі көбейіп керемет деп бұлар осындай жұмыс жасап жатқан топ. Иә, оны дейсіздім. Қарапайым халықты өте қатты қорқытады бұлар. Қорқытқанда ол жекелігіне рәсми қанын ішеді екен бұлар. Айтпағанды айтады екен. Көзіңді жоғалтып береміз деген әңгімеге барады екен. Ол емес, мені де байқамай талай жеке талай жекеме шығып маған айтпағанды айтқан. Қазір мынау ауылдашар дейді. Ана сөздердің, ана адамдардың айтқан сөздеріне қарағанда ол қандай адам еді? Мынандай көп мындай мемлекеттен саяси сауаты төмен адамдар 100% қорқады деген сөз. Иә, иә. Ауылдашар, наурыздың дастархандарында да естідім, иә, арнайы сондай үгіт насихат жүргізіледі Қытай туралы. Сосын ата жұртты айтпаңдар, ата жұрт туралы партиясына кірмеңдер, бәле болады, ертең бастарың кетеді деген сияқты үркіту, қорқыту барлық дастарханда бар екен. Иә, ол бар, қалыпты жағдай. Өйткені сексеуілді сексеуілмен соғу ғой. Бірі қазақты өзін өзі айдап қояды, болды, өзімен өзі айқасып қырылысып жүрген кезде бізді қараса, біздің арамызда бір Қытай келіп бізге кісі салып отырған жоқ. Сол өзімізге өзімізге салып қойған. Міне көрдің ба, осыны түсінбей жатқан қазақтарымыз көп. Ол үшін қуыстарымыз қай жаққа қарай бұрылып, ары қарай ана жар батысқа қарай ұшайын деп кетіп бара жатқанын ойлап отыр, я ойламай отыр осыны кейбіреу. Сондықтан көп нәрсе айта алмайды. Мындай ақырын отырып тыңдасаң, әңгіме айтса бар ғой, ол жақтағы туыстарының жағдайының не қиын жағдай болып жатса да үндемей басын ішіне тығып отырған адамдар көп, енді оған жала жауып отырған емес, бірақ туыс өзіне керек қой. Бірақ қазақ бәрімізге керек, бір қазақ болса да бізге керек. Сондықтан осыған енді мындай айта алмайтын енді адамдар өте көп болғандықтан енді адам іші ауырады бір жағынан. Енді оған енді сол енді жағдай негізінде мына аз болса да әйтеуір бір қазақ болса да кішкене бір жағдайын жеңілдетсек па. Өйткені соның арасында жүріп зиян тартып жүрген мен
Sanda ben de pasport açtırayım desem Delta'nın alına varım mümkün. Sonuçtan özümün jağdayımı kosa, sol halktın jağdayımı kosa biraz kişkene kötürecek mi degen oldu. Her kanday jerge. Her kazak olsa ona kısalsa da böyle. Köp korkutat kerin batırat deydi. Eğer sol jağ grupama meni kos, sosun biz resmi türde olsa jazmışlarınızı kolga alayık. Sonra kiyin dal bir künde jinap sol künge kanşa adam kele alady bäri kelgeni jaqsı. Ötken adam köp bolsa mınaw Qazaqstanın qovamında al Gülcan onu birinci bilay istememiz gerek. Hazır o kişiler endi sol yerde oturan kişilerin bir talayı arızdı kutup otur. Jazbaşanı biz kol koysak dedim. Kol koysak toptuk bir arızdı jazıp biz ertengiler tıstasak özümdü de sözünü kosam aldım bir de bir kırk kanca adam kol koyadı. Kaç adamın dizimdikini alamız. Sosun olardı. Odan giyin son arızda apar kırgızgen de kanca onun almadığını mağaya da konu tiyede. Birge bar kurs kırgızsız. Dip. Onda sojede son derece adayın tüsündürümüz. Bir de kelimdir almadığa. Buna konsolga kelimdir desek oğan onlar azırgı gezde bilesin cağdaydı. Kebirin cağdayı kelimdir. Kebirin ne kılad. Sonuçta birinci biz olsa arızdı aldımene cürgüzümüz gerek. Arızdı sonra o oylastırıp oturup tek kana koldan koyatın kılıp 500 adam koyama, 100 adam koyama, 50 adam koyama onu körümüz o cağdayına varam oturup. Biz onu aytalmayımız. Sonra giyin barıp arğaray özüm bar bir kez o cümüzü arğaray kötürümüz. Onu her kana yerge kırgızgenizde bir serket etin de bir kanı olsun bura. Özümüzün bilip bursa da kışkene bir netice beretin de bir ağız bursa da bir sözünü aytalatın deyge jetkizümüz gerek. Kur arızda kırgızı koyup onu kütüretin zaman yok. So, her bir öngürdeyge öngür ökülderinde aptansıqa keltirip sol öngürdeyge osu arğı betten gelgen kandastar osu kujat meselesinde ziyan şegip oturgan, zardap kışırap oturgan adamdar bolsa sol öңүр өкүлдери де баштамашыл болуп, сөз жерден канча адамдын колун койдура алады, сөйтүп барынша көп адамды колун жыйнап апарып, калктын атынан ыйганы кийин өткүзсөк жакшы болот, ия. Ия. Бул үйдөнүн мессин маселеси жаңы бир адам эмес го, бул жалпы, жалпы халыкка керек нерсе. Ал энди мына таза осы өзүбүздүн ошоктан кийин таза мессин деп койчу, осы жергиликтүү кишилердин азыр үйдөсү калай чыгып атыр. Алар да топтук ашып жатыр. Топтуктун өзү бир адамга 80 000 теңге деп атыр. Белда. Мине 5 адам 5 адамга канча акча? Мине. Онун өзүнө мына жерде аштык. TikTok эмнелерде мына жүргө мына эмнелерде осы Instagramдарда бир адамга 70 000. Мен ойлойм. Сол белдалдардын алып отурган акчасы мисалы жанагы бир адамдан баленим деп алганда аны ал тек өзү алмайды, тагы анын биразын биздин көшүгөндүн жогору жагындагы жемкорлорго баж төлөйдү. Соларга да береди. Кытай консулуна да береди. Булар үчөө бирлешип жасап отурган болуу мүмкүн. Бул кадимгидей кез Казакстанда кез келген дүйнөнү соодага айландырып алат го. Сол сыяктуу го. Ия, сондай болуу мүмкүн, абдан мүмкүн. Бул эмнеге арнашпайт? Бул нерседен эмне делдалдар күчөйүп алган десең, делдалдар бет калкада чейин, бирок түшкөн акчаны алар бөлүп берүү мүмкүн, бөлүп жеүү мүмкүн. Жалгыз алар жеп алар делдалдар сыртта жеп аларды эч кайда апара албайды. Ал ар жагында аңгиме тур гой алар. Сондуктан энди ал бул энди эгер негиз осу көз ашык көкүрөк ойо болсо өзүбүздүн жергиликтүү осу местный кистердин да көтөрөтүн булардын укугу бар мына. Мынандай эгер о жакка бармайды эмес го булар деп саякатта барат. Мынандай энди сондо сол 80 000 теңге 70 000 теңге акчасын төлөп коюп барабыз булар. Бул деген сундук. Bunu düşünse de oylaymız endi ağız. Bırak endi osu negizinde mına aytuu uşup bizge kerek tutunu jalpy kötörgende osu kazaktyn bäri kötörü kerek. Özümüzde endi osu otobuzdagy өтө катты күрмөлөсүп кыйын болуп турган мына Кытай элчилигинин ошол жерде жүргүзүп отурган саясаты карасаң өстү биздин Казакстандын министрдин чыгармаган саясат системеге саякат деп отурган сыяктуу өздөрү буйрукту согуп өздөрү бүтүп баардыгы бир калкты бар жагынан көтөрүп осуну бир ордуна коятындай кез келди. Ордуна койгонда буну сол баардыгын бир чындыкты ашуу керек болду мына делдалдын да баардыгын. Мынандай жүрө берсе эмне болду мына? Калай болду? Мисалы эртең күнү мен да бармакчы болсом сонда мен 45 000 теңге төлөп, анын артынан 25 000 теңге төлөп жүрөм ба сонда? Делдалды гана издеп
Sonunda bu hükümet izlemeyiz, neden izletim olduk? Biz hükümeti ne kılamız deysin o, eğer o dik adamların kolundan çarba bitetim olsa. Bizim zan ne bitiredi, hükümet ne bitiredi, bizim memleket ne bitiredi. Ne gerek var? Memleket bulamız. Ya. Kanday mı olsun? Kanday memleket bulamız sonunda biz. Olsa adam. Кышкентай жагынан болсо да, бул да бул осы казак коомунун бир үлкен маселеси кой. Сонун маселесин көтөрүү, шындыкты айтуу, жүгүн жеңилдетүү кой бир жагынан карасаң, осы маселеде белсенди болуп жүргөн биздин өзүбүз Казакстандын мына ички саясатында көптөгөн жеңилдиктер акелип отур. Мисалы, солар иштеуге тийиштүү дүйнөлөрдү көбүнесе биз өзүбүз иштеп отурмуз го, мисалы, солар реттеуге тийиштүү. Бир министрликтин жумушу мисалы Кытайда казак тагдыры деген. Kadir buna elin ağzında buna Kazakistan'ın o sözün hükümetini aytpaydı. Kadir bir denizde deldalda aytatın boldu. Oy deldalga barmay bitpeytin boldu deydi. Sonda analarda buna hükümettin jumusu buna sırtkı ister ışkı ister ministerlerin jumustarın bana deldalda tardama otur o sonda. Ya ya. Köşoğun Kıtay'da köşoğun içindeki jumustarın sonda deldalda kolunu ötkizme otur o. Делдалга бармай иш кетпейтин болуп отур азыр. Астанада да. Мен айтып отурам. Алматыда сол. Айтып отурам, делдалдар менен биздин көшүгөндүн өзүнүн ишки астасқан, алжылысқан маселеси бар болуу мүмкүн. Болмаса неге о соңшулук дүйнөлөргө жол берип карап отур? Капталардын акча түшүп турат болуу керек. Мен да айта берсем өтө көп жүрөдүк аңгы орун алган аңгы ол таң аткача түгөмөйт ол. Айелдин дагы аузунан эстип отурган әңгімелер деген жетеді ол. Модельдерді қылып отырған қылапаттар енді. Басылық кешкісі сонда айтқаны. Сонда олар ол жақтан джип бағана да айтып кетті ғой, джип деп келген да үкімет жарай ма деді, алғыда жарайтын болып отыр. Ресми түрде егер біз осы қатты қолға алып үлгісі шыққаннан кейін Атажит каналында жариялап, әрбір өңір, мысалы Талдықорғанға бір адамды жауапты қылып, осы адам жауапты деп, атын жариялап, номерін жариялап, кәдімгідей осы құжаттық мәселе жағында арғы бетке шақырту жіберу және осындай делдалдарға алдану неше түрлі осы қитұрқылықтар арғы беттегі қандастардың ұшырайтын мәселелері туралы сол мәселе бойынша осы адамды іздеңдер деп ресми түрде әрбір өңірге өкіл тағайындасақ болады екен да, сол арқылы бүкіл халықты танысқа келтіруге болады. Иә, кезінде солар болды ғой, мынау Қытайдағы қамалған қазақтарға ауыл ауыл аудан аудан бойынша конференция ұйымдастырғанда сонда әрбір ауданнан өзінің бір топ бастайтын серкелері, елді бастайтын азаматтары болды. Солар халықты жинап әкеліп, жиналыс ашып, топтық конференция өткізгеннен кейін барып Қытай топырлатып қоя бере бастады ғой. Қанша айтқанмен халықтың күші, топтың күші деген ерекше болады ғой. Yeah. Осы жағынан пайдалану керек сияқты. Астанадан да бар қандай жерден, бар жерден сол даярлау керек. Жалпы көтөрүү керек мына. Болмаса мына кыйынга соғып бара жатыр. Өтө кыйын. Жаңа мен айттым ғой, бір басқыш келе жатыр. Енді мына визадағы мына қиындықтар, 15 күндік виза дедік. Біз сағын демей, мақұлбай басымыз изеп, қанша ақша сұраса соны беріп, не болса кезегін күтіп, не болса ненің бәріне көніп отыра берсек, ертең тағы одан да сұрақсыз шығуы мүмкін. Сондықтан бұл басқыш бойынша өте күрделі болып, қиян кескі болып келе жатыр ғой. Сондықтан бұған енді қарап отыруға келмейтін дүние шынын оған. Сол жақсы, сөзіміз өте көбейіп кетті ау деймін. Әсен, рахмет. Жақсы. Жақсы, онда мен сол группаға қос, сосын группада сөйлеп бастайық. Мен үлгісін шығартайын, содан кейін қалай қол қоямыз, қалай жасаймыз, сол группада жасайтын боламыз. Әрбір өңілдің өкілдерін шығарайық. Содан кейін сол топтық арызды бастап кіргізіп кетейік. Оны белгілі уақыт тосып тұрмай, осы айда қанша адамдыкі жиналды, сол бойынша кіргізе беру керек. Тоқтамай сыртқы істер мәселесіне кіргізе беру керек. Күтіп отырмайшы. Елу адам болса елу адам, жүз адам болса жүз адам. Мәселе көтеріле беру, айтыла беру керек та, айтылмай ештеңе шешілмейді. Жақсы, онда аман бол. Қайырлы кеш, сау болыңдар. Аманшылық болсын.